Бүгін мен сіздерге магний су туралы айтатын боламын. Бұл магний су өте мықты өнім. Егер жасыңыз 40-тан асқан болатын болса, яғни сіздің организміңізде магний міндетті түрде жетіспейтін болады. Сондықтан бұл магний суды үнемі 40-тан асқаннан кейін ішіп жүру керек, яғни үзбей ішуге болады. Бұл ешқандай зиянсыз, керісінше, бұл пайдалы. Міне, қараңыздар, менде уже бітіп жатыр мына магний су. Бұны біз қалай ішеміз? Мынаны бір қалпақшасын осылай ашып, бір қалпағын құямыз да, 1 литр суға құйып қойып, соны күні бойы ішіп жүрсеңіздер болады немесе бутылкаға құйып алып, өзіңізбен бірге алып жүріп, міндетті түрде күнде ішіп жүріңіздер. Өйткені магний жетіспеушілігінен адамның бұлшық еттері бәрі жаңағыдай босаңси бастайды. Одан кейін аяқтың құрысып қалуы, ұйып қалуы, соның барлығы магнийдің жетіспеушілігінен. Және де адамның организмінде pH 9 болу керек екен. Ондай 9-ға біздікі жетпейді, 6-ға жетсе, ол жақсы. Егер 6-дан төмен болса, это уже вообще дұрыс емес деген сөз. Сондықтан магний сол организмдегі pH-ты көтеретін бірден бір мықты өнім. Неге бізде магний VIP International компаниясында су түрінде жүреді? Өйткені бұның құрамында 20 шақты формуламен жасалған магнийдің түрі бар. Ал таблетка түрінде жасалатын магнийлердің құрамында тек қана екі формула болады екен. Яғни бұның бір қалпақшасы, аптекадан алатын біздің 30 таблетка, мынаның бір қалпақшасымен бірдей болады екен. Егер мынандай өнім алғыларыңыз келетін болса, маған жекеге жазыңыздар Ватсапқа. Жаңағыдай түрлі тас жиналу, адам организмінде түрлі бүйрекке тас жиналу, өтте тас жиналу, соның барлығы магнийдің жетіспеушілігінен болып табылады. Магний, яғни организмде норма қалыпта болатын болса, бұл организмге түсіп жатқан барлық витаминдерді қанға жеткізуші, тасымалдаушы элемент болып табылады екен магний. Сондықтан міндетті түрде магнийді үнемі ішу керек. Яғни кейбір біз витаминдерді бір ай ішеміз, 2 ай ішеміз, одан кейін жетті. Мысалы, железоны ішкен кезде көтеріп алдық, болды дейміз, иә, сол сияқты. Ал мына магнийді үнемі іше беруге болады. Бұл ешқандай зиянсыз, керісінше, ағзаға бұл өте қажет элемент болып табылады. Және де магнийді жаңағыдай біз ашушаңдық болады, стресс болады, сондай кездерде, яғни миды, нерв жүйесін тыныштандыру үшін магнийді ішеміз. Ашуланып жүретін болсаңыз, үнемі стрессте жүретін болсаңыз, міндетті түрде магний ішіңіз, өйткені магний жетіспейді. Тәтті құмар адамдар болады, үнемі тәтті жегісі келіп тұратын адамдар болады, ол да магнийдің жетіспеушілігінен. Мұны мен өзім байқап жатырмын. Күнде 1 литр суға осыны құйып ішіп жүрмін, уже 2 апта болды. Тәттіге деген бір құмарлық жоқ. Андай бір отырып алып шай ішкен кезде кәмпит, бір печенье жегің келіп тұратын болады ғой адамдарда. Үнемі тәтті жеу керек болады, тәтті, тәтті, тәтті. Соның барлығы осы магнийдің жетіспеушілігінің салдарынан екен. Сондықтан магний суды ішіңіздер. Бұл су түрінде өте ағзаға пайдалы, тез сіңеді. Өйткені біз 80%-ға өзіміз, ағзамыз өзіміздің судан тұрады. Сондықтан бізге су түрінде берілген элементтер, витаминдер ағзамызға тез сіңеді, қанға тез тарайды, тез барады, бойымызға тез сіңеді. Яғни біздің жетіспейтін магнийіміз тез бойымызға жинақталады, миымыз тынышталады. Одан кейін жаңағыдай тәттіге құмарлық кетеді, яғни біз артық салмақ жинамаймыз. Плюс жаңағындай артық тастар, бүйрек, бауыр, өтте тастар жиналмайтын болады. Плюс еще жаңағындай сахар көтеріліп кетеді еще тәтті құмарлықтан. Одан кейін стрессте жүргендіктен де сахар көтеріліп кетеді, түрлі аурулар, иә, пайда болады. Сондықтан мына магнийді ішіңіздер, өте мықты өнім, осыған тапсырыс беріңіздер. Және де тағы да бір айтып кететін бір күшті бұның пайдасы: ішімдік ішіп жүретін адамдарға осының бір қалпақшасын жаңағыдай күнделікті ішіп жүретін суына қосып береді немесе бір немесе екі қалпақша. Бұны секрет түрінде біз анандай адамдарға айтамыз. Одан кейін оны тамаққа да қосып берген случайлар бар, одан күшті нәтиже көрген адамдар бар. Отзывтар өте көп ішімдікті қойып кеткен адамдар туралы. Сондықтан мына магнийге тапсырыс беріңіздер, достарыңызға осы видеоны жіберіңіздер, міндетті түрде алсын, көрсін, қолдансын. Өте мықты өнім, VIP International компаниясынікі, түрік өнімі, халал сертификаттары барлығы бар. Міне, халал деген знак бар мына жерде, байқасаңыздар, көріне ма? Сондықтан осындай мықты өнімге тапсырыс беріп, менен алып алыңыздар. Бір кейсті екі магний су аласыздар. Тағы да төрт штук магний алатын болсаңыздар, сіздерге сыйлыққа 1 литр күміс су беріледі. Сондықтан маған жекеге жазыңыздар, акция болып жатқан кезде тиімді бағамен алып алыңыздар.